Бұл 22 жастағы Ербаян Мұхтар әскерде ауыр жарақат алып үйіне қайтарылған. 5 ай комада жатқан оған қазақстандықтар 140 миллион теңге жинады. Ербаян әскерге өзі қалап барған, отан алдындағы борышын өтегісі келген, алайда армияда бірнеше ай өткенде ауыр жарақат алып комаға түскен. Бұл 2023 жылдың желтоқсаны еді. Ұлттық ұланның мерзімді қызметтегі сарбазы бас сүйек ми жарақатын алған. Оған ота жасалып, миының бір бөлігі алып тасталған. Жақындарына бұл жарақат қайғылы оқиға кезінде болғаны хабарланған. Әжетханада құлап қалған деген сөзге сарбаздың ата-анасы сенгісі келмейді. Ал журналист Гүлнара Башкенова видео тіркеу құрылғысына жазылып қалған кадрларда сарбаздың артынан әжетханаға тағы басқа сарбаздар кіріп кеткені көрсетілген видео бар деген. Қорғаныс министрлігі өз кезегінде тергеу басталып, іс қозғалғанын хабарлады. Басқа ешқандай мәлімет жоқ. Ал ауыр жағдайдағы Ербаян мүгедектік әлі берілмеген соң мемлекеттен еш көмек ала алмайды. Ата-анасы емінің ақысына деп қазақстандықтардан көмек сұраған. Ербаян шұғыл түрде емге мұқтаж. Сол үшін бұл оқиғаны басынан аяғына дейін жазып жүрген Лола Израилова халықтан қаражат жинау басталғанын хабарлаған. 140 миллион теңге жиналғанын да осы Лола Израилова хабарлады. Қорғаныс министрлігі қазақ әскерінде әлімжеттік жоқ дегенге сендіргісі келеді. Алайда бұндай жағдайлар болып тұрады. Тіпті сарбаздар өлім құшқан оқиғалар да көп кездескен.